Өңірде өрмекші операциясы басталды. Шараясында теріскерлік тәртіп сақшылары есірткіні заңсыз сату фактілерін анықтауды. 4 күн ішінде олар 24 қылмыстық іс тіркеп, 6 граммнан астам героин тәркілеген. Және құрамында есірткілік заттар бар тыйым салынған өсімдіктерді өсіру бойынша 3 фактіні анықтапты. Полиция қызметкерлері сондай-ақ Петропавл қаласының сыртында орналасқан қарасора плантациясын жойды. Мамандардың айтуынша, ол жерден қылмыскерлер 1,5 центнердей марихуана жинап алмақ болған. Жалпы бүгінде өңірде есірткіге қарсы қылмыста шуға бағытталған 14 жұмыс тобы бар. Олардың екеуі қала аумағында болса, қалған 12-сі аудандарда орналасқан.